Асенат пен Қазыбек ресми түрде ажырасты. Бір болайық реалити шоуының 5-ші маусымында тойын өткізген Асенат пен Қазыбек енді бірге емес. Олар ресми түрде ажырасқан. Бұл туралы Қазыбек өз парақшасында хабарлады. Құрметті достар, қазіргі таңда адамдар өздерінің сезімдерін іспен. Құрметті достар, қазіргі таңда адамдар өздерінің сезімдерін іспен емес әлеуметтік желі арқылы жеткізіп жатады. Бүгін енді мен сіздермен үлкен бір мәселенің нүктесін қойғым кеп тұр. Сіздердің маған комментарияда не айтатындарыңызды білемін. Яғни Қазыбек сол жанның арқасында танымал болып пайдаланып тастап кетті дейсіңдер. Ал енді ойланып қараңдаршы өздерің, жалпы негізінде тағдырыңа солай жазылмаса негізінде егерде әлемге танымал адамның қасында жүрсеңде, сен бағың жанбауы мүмкін. Екінші мәселе, ол бағдарламаның көмегі. Жалпы барлығы бізде бітті. Неге бітті? Қалай бітті деп сұрайтын болсаңыздар, жай ғана айтайын, бізді ешқандай нәрсе байланыстырмады. Біз жараспадық. Еш нәрсенің анық-қанығын білмей өсек таратып басқа нәрсені жазудың қажеті жоқ. Ал енді әрі қарай еш қашан біздің жұп енді жоқ. Түсінгендеріңізге рахмет. Баршаңыздың назарларыңызды салып аяғына дейін көргендеріңізге де рахмет. Түсінесіздер деп ойлаймын. Сау болың, деді Қазыбек өз мәлімдемесінде. Байқасаңыз, Қазыбек өз сөзінде Асенаттың арқасында мен танымал болып, оқырман жинағаным жоқ, бізді танымал еткен бір болайық бағдарламасы болды деді. Бірақ Асенат бұл шоуға тек қаһарманға үміткер ретінде қатысып, шоудың рейтингін көтергенін ешкім ұмыта қойған жоқ. Себебі Асенат әлеуметтік желіде ең көп оқырманы бар атақты вайнер. Сондықтан болар, көптеген желі қолданушылары Қазыбектің парақшасына жаман негатив сөздер жазып, Қазыбекке Асенатты өз пайдаңа пайдаландың деп тоқтаусыз жазып жатыр. Бұл сөздерді естіген Асенат әлі жылап отыр. Камила ханымда қолдап жұбатуға тырысады.